Достар, Хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуаныш Асанқызы. Осы сатта көретіндеріңіз. Балық шаруашылығы субсидия сұрайды. Қостанай облысында кәсіп иелері саланы дамытуға 61 миллион теңге керек дейді. Қаржылай қолдау бола ма? Қазақстанның басым бөлігінде аптап ыстық орнайды. Азаматтық қорғау органдары жоғары дайындық режиміне ауысты. Күн көзі әлем елдерінде құрып барады. Қазақстан құрамасының екі боксшысы допинг дауымен ұсталды. Былғары қолғап шеберлері енді 3 жыл шаршы алаңға шыға алмайды. Маңғыстау атом энергетикалық комбинатындағы номер 1-ші энергетикалық блокты жөндеу жұмысы аяқталды. Бұл туралы серіктестіктің баспасөз қызметі хабарлады. Блок кеше таңғы 4-те қосылып, түстен кейін қуаты 150 мегаватқа жеткізілген. Қазір комбинат өндіріп жатқан қуат 565 мегаватты құрайды. Маңғыстау атом энергетикалық комбинат Атырау өңіріне 36 мегаватт қуат бере отырып, облысты электр қуатымен қамтып отыр. Қазір Ақтау қаласы мен өңір тұрғындары электр қуатына толық қосылған. 3-ші шілдеде маяктың 1-ші энергоблогы істен шыққан еді. Алматы облысында баспана құрылысы қарқын алды. Биыл облыста 811 мың шаршы метр тұрғын үй салу жоспарланған. Жыл соңына дейін мыңға жуық отбасы жаңа пәтерге қоныстанады деген үміт бар. Шалғай ауылдарда да мемлекеттік бағдарлама аясында баспана құрылысы жүріп жатыр. Балқаш ауданының орталығы Бақанас ауылында биыл 30 үйдің құрылысы басталды. Олар жаңа ықшам ауданда бой көтерді. Үш бөлмелі үйлер алдымен әлеуметтік осал топтағыларға, бюджеттік сала қызметкерлері мен жас мамандарға беріледі. Жалпы соңғы 5 жылда Балқаш ауданында 230 жаңа үй тапсырылды. Бізде 37 мыңнан астам халық кезекте тұр. Енді мынау Шалғай аудандарда үй салу жеңілдірек, өйткені жер мәселесі тез шешіледі, бағана коммуникациялар тез шешіледі. Құрылыста 70 адам жұмыс істейді. Қазір құрылыс материалдарының бағасы қымбат, бірақ бәрі жеткілікті. Желтоқсан айына дейін жобаны аяқтап, баспана кілттерін әкімдікке тапсырамыз дейді жауапты компания өкілдері. Құны 28 миллион, 26-28 миллион ол чистовый отделкісімен. Тоқ, су, телефон бәрі ішіне кіріп қолданып, тек мебельін әкеледі болды, сонымен кіре береді үйлерге. Сонымен бірге аудан орталығында 40 пәтерлі тұрғын үй бой көтерді. Қажетті инфрақұрылым тартылған, бірақ қашан тапсырылатын әзірге белгісіз. Жалпы жыл басынан бері Алматы облысында 213 мың шаршы метр тұрғын үйдің құрылысы аяқталды. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Қызылорда облысында су тапшылығына қарамастан егінді әртараптандыру көлемі ұлғайып келеді. Қазір өңірде көкөніс пен бақшаның үлесі 20 мың гектарға жетті. Жаңақорған ауданындағы кей шаруашылық күріштің орнына америкалық қарбыз егіп, табысқа кенеліп отыр. Тіршілік нәрі тапшы кезде тығырықтан шығудың жолын тапқандар туралы тілшіміз тарқатады. Бұл шаруашылық негізінен күріш егумен айналысады, бірақ соңғы уақытта су тапшылығына байланысты егінді әртараптандыруға көшкен. Осылайша 20 гектар жерге қарбыздың америкалық сортын екті. 55 күнде пісетін дақылдың шығымы көңілден шығады, әр гектарынан 25-30 тонна өнім береді дейді шаруалар. Биылғы су басында нашарлау болды, соңына қарай жақсарып, осы өсірген дақылдарымызды жинап алып, жіберіп отырмыз экспорттап. Ресей және де осы Қазақстанның шет жақтарындағы батыс Қазақстанға, шығыс Қазақстанға жіберіп отырмыз. 100 тоннадан жоғары жібердік. Жаңақорғанның бірлік жайылма ауылдары тау беткейіндегі су қоймасына жауыннан жиналатын тіршілік нәрін егінге пайдаланады. Десе де диқан қауым жер астынан су алудың көне әдістерін ара тұра қолданады. Қазір осы елді мекендер маңында бұрын ата-бабаларымыз пайдаланған тереңдігі 15 метрге жететін 6 кәріз дайын тұр. Бірақ табиғи жолмен жиналатын су қорының деңгейі әзірге жеткілікті деп отыр мамандар. 60 гектарға жуық көкөнісіміз бар, 2000 гектарға бақшамыз бар, 500 гектарға жуық картоп егіп отырмыз, жекелер шаруашылықтардың есебінен. Бұл жерде жаңағы қосымша тұрғынға өз-өзін жаңа азықпен қамтамасыз ету мақсатында жаңадан жерлер ашылған. Мына жерлер беріп, бұл жерді игеріп, халықтар егіп отыр. Биыл облыс бойынша 19600 гектар жерге көкөніс, бақша дақылдары егілді. Бұған қоса соя дақылының көлемі 74 гектарға, қант құмайы 221 гектарға артып отыр. Нұрлан Жақпек, Нұржан Мұзарапшин, Қызылорда облысы, Хабар 24.
Қостанай облысында тауарлы балық өсірумен айналысатын шаруашылықтар субсидия сұрайды. Кәсіп иелерінің есебінше саланы дамытуға 61 миллион теңге керек. Бірақ қаржылай қолдауға қол жеткізу әзірге мүмкін болмайды. Мәселенің мән-жайын аймақтағы тілшіміз қаузап көрді. Мына бір балық тәлімбағы 2 жыл жұмыс істейді. Бұл жерде сек және албырт тұқымдар басып шығарылады. Жоба құны 70 миллион теңге, оның бір бөлігі республикалық бюджеттен қайтарылды. Ал жергілікті қазынадан жемазық балық өсіру материалы мен дәрі-дәрмек шығындары өтелуі тиіс. Жіберген өтінім қабылданбайды, ақша жоқ дейді. Біз бүкіл құжатты жинап бердік, бірақ қолдау болмай тұр. Өңірде 2 жыл бұрын небәрі 4-ақ тауарлы балық шаруашылығы болған, қазір 55-ке жетті. Облыста осы саланы дамытудың бағдарламасы қабылданғаннан кейін кәсіпкерлер де тартылды. Бәрі қаржылай қолдауға сеніп келген. Бұл бағдарламаға кәсіпкерлер сене бастады. Көлдерді жалға алып, кенже қалған балық шаруашылығын дамыта бастады. Өткен жылы 7 миллион теңгеге өтінімдер қабылданды. Оның 6,19 миллион теңгесі жергілікті бюджеттен төленді. Биыл субсидия сомасы 10 есеге артты. Шығынның бір бөлігін өтеу үшін кәсіпкерлер 2 рет өтінім берген, бірақ нәтижесіз. Облыстық бюджеттен 61 миллион теңге бөлу қажеттілігі бар, бірақ ол бекітілмеген. Сол себепті өтінімдерді қабылдай алмай отырмыз. Басқарма қызметкерлері субсидияны алуға жыл соңына дейін уақыт бар дейді. Қазір олар бюджеттік өтінім толтырып жатыр, ал тауарлы балық шаруашылықтарынан 200 тонна өнім тосып отыр. Жергілікті билік өкілдері қайта өңдеу жобаларында қолдауға дайын. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Наталья Строкова, Ермек Мухамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Елде азық-түлік өндірісіне салынған инвестиция көлемі 46 миллиард теңгеден асты. Бұл өткен жылғы қаңтар-мамыр айларымен салыстырғанда 3,5% артық. Өңірлер бойынша инвестицияның ең көп көлемі Алматы облысына тиесілі. Аймақта ол 14,5 миллиард теңгені құрайды. Екінші орында Солтүстік Қазақстан облысы тұр. Теріскейде 8,14 миллиард салыныпты. Үштікті 4,18 миллиард теңгемен Ақмола аймағы түйіндейді. Азық-түлікке бағытталған инвестицияның ең төменгі көрсеткіші Атырау мен Маңғыстау түйіндеп тұр. Ұлытау өңірінде тамақ саласына мүлде инвестиция құйылған жоқ. Қазақстандықтар табысының негізгі бөлігін тамақ пен несиесін өтеуге жұмсайды. Бұл туралы Ұлттық статистика бюросы хабарлайды. Биылғы жылдың алғашқы 3 айында бір отбасы орта есеппен 885 мың теңгеге жуық қаржыны жаратса, оның тең жарымнан астамы азық-түлікке жұмсалған. 1,90-да әр отбасы шамамен банк алдындағы 52 мың теңгедей қарызын өтеген. Банк алдындағы берешегі ең көп халық Ұлытау облысынан. Мұндағы отбасылар орта есеппен 3 айда 200 мыңнан астам теңгесін банкке қайтарады. Қарағанды, Ақтөбе, Қызылорда мен Астана тұрғындары да 83 мыңнан 107 мың теңгеге дейінгі қаржысын несие төлеуге жұмсайды. Несиесі ең аз аймақтардың тізімінде Түркістан, Жамбыл, Маңғыстау облыстары және Алматы мен Шымкент бар. Биылғы бірінші жарты жылдықта өндірістік техникалық мақсаттағы импорттық тауарлар айтарлықтай арзандаған. Бұл теңгенің нығаюына әсер етіп тұрған негізгі факторлардың бірі. Бірінші несие бюросы осындай мәлімет таратып отыр. Қай салада баға төмендеген? Бұл жайында Бағыт Бағам айдарында сөз болады. Армысыздар, студияда Ербол Азанбек экономика және қаржы әлеміндегі басы жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Биылғы бірінші жарты жылдықта өндірістік техникалық мақсаттағы импорттық тауарлар айтарлықтай арзандаған. Бұл теңгенің нығаюына әсер етіп тұрған негізгі факторлардың бірі. Бірінші несие бюросы осындай мәлімет таратып отыр. Биылғы 6 айда ТМД елдерінен сатып алынатын өнімнің бағасы 13,1%-ға, ал бір жылда 12,5%-ға төмендеген. Мәселен, жиһаз өндірісіне қажет өнімдер бірден 27,7%-ға арзандаған. Сол сияқты сусын, киім, қағаз өндірісіне қолданылатын өнімдер де осы тектес. Ал шетелдерден келетін тауарлар туралы айтсақ, жарты жыл ішінде олардың да бағасы 11,7%-ға түскен. Ұлттық банк инфляция деңгейін 5% межесіне түсірмек. Жаңадан жарияланған мәлімдемеде осындай мақсат көзделген.
Бас банкі оны орта мерзімді мақсат деп есептейді. Мұндай қорытындыға келуіне арнайы жүргізілген зерттеу негіз болып отыр. Ұлттық банк ол үшін сырттан да бірқатар сарапшы шақырған. Ақырында инфляция бойынша мақсатты межені нақтылау қажет деген байлам жасаған. Бұған дейін де инфляцияны 2023-2024 жылдары 4-5% аралығында, ал 2025 жылдан бастап 3-4% аралығында ұстау көзделген еді. Клиенттік тәжірибе индексі деп аталатын халықаралық зерттеу жасалған. Онда банк бөлімшелеріндегі әлеуетті клиенттер тәжірибесінің сапасы бағаланған. Индекс бренд, коммуникация, орта, ұсыныс, мәдениет деген 5 элементті негізге алған. Өйткені нақ осы факторлар жаңа клиенттерді тартуға қатты әсер етеді. Зерттеу Қазақстанның ең ірі деген 16 банкінің 120 бөлімшесінде жүргізілген. Қорытындысында Қазақстандағы клиенттік тәжірибе индексінің орташа рейтингі 2,99 балды құрады. Айта кетерлігі сол 16 банктің 4-теуінде ғана рейтингі осы деңгейден жоғары болған. Құс фабрикаларының ішкі нарықты қамту көрсеткіші 80%-ға жетті. Биылғы алғашқы 4 айда олар 46 мың тонна жаңа немесе салқындатылған құс етін өңдеуге алған. Оның ішінде мұздатылған өнімі азайған, есесіне биыл құс фабрикалары экспортты 3 есе арттыра алды. Шетелге шамамен 7 мың тонна өнім жіберген, ал импорт көлемі 5%-ға азайып 24 мың тоннаны құрады. Әйтсе де құс өсірушілер одағы кәсіпорындардың жыл сайынғы өндірісті арттырып жатқанын айтады. Өйткені өндіріс қуатын арттырып, қолданыстағыларын жаңартып жатыр. Айта кетейік, бүгінде елімізде 29 құс фабрикасы жұмыс істейді. Алдағы 4 жылда 700 мың тоннаға дейін ет өндіру жоспарланған. Құс еті өндірісі бойынша еліміздің экспорттық әлеуеті қандай? Мұны сала маманынан сұрап білейік. Жалпы біздің Қазақстанның ауыл шаруашылығының жалпы агроөнеркәсіп кешенінің келешегі бұл экспорт. Бізге дегенсеңіз ішкі нарық үлкен емес. Бізде 20 миллион халық, 20 миллион тұтынушы. Біз толығымен 60-80-100 миллиард доллар осы ауыл шаруашылығы өнімін шетелге шығарып, экспорттап, соны сатып, содан пайда көруге әбден мүмкіншілігіміз бар. Егер де дәнді дақылдарды тоннасын 150 доллардан сататын болсақ, біз мысалы құс етін, мал етін, мысалы сиырдың етін, қойдың етін бір тоннасын кемінде 2000 долларды сатуға мүмкіншілігіміз бар. АКШ-Қытай компанияларының америкалық бұлтты қызметтерге қол жеткізуін шектеуген етті. АКШ билігінің жаңа ұсынысына сәйкес бұлтты қызмет көрсетушілер қытайлық клиенттерге қызметтерін ұсынбас бұрын үкіметтен рұқсат сұрауы керек. Бұл жерде мәселе жасанды интеллект технологиялары бар чиптерді пайдалануға қатысты болып тұр. Елдің ұлттық қауіпсіздік сарапшылары қытайлық IT компаниялардың жоғарғы технологиялық чиптерді экспорттауға қатысты шектеулерді айналып өту мүмкіндігі бар деп санайды. Сол үшін ұлттық қызметтер қолданылуы мүмкін. Бразилия аймақтық саудада доллардан бас тартуды қолдады. Себебі оңтүстік Америка елдері арасындағы операцияларға арналған бірыңғай валюта шығындарды азайтады. Әрі өзара қатынасын жеңілдетеді деп санайды. Ел президентінің мәлімдеуінше екінші жағынан ұлттық валюталарға да зиянын тигізбейді. Сондай ақ ол оңтүстік Америка елдерінің ортақ нарығы саналатын Маркосур ұйымымен арадағы келісімге байланысты Еуроодақтың талаптарын орынсыз санайды. Ондағы талап бойынша климат пен табиғатты қорғау нормалары орындалмаған жағдайда Еуроодақ санкция салмақ. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп, табысты болыңыз. Шетел жаңалықтары. Суданда әуе шабуылынан 22 адам қаза тапты. Қазір ел астанасы Хартумде жағдай қиын. Қарулы топтар арасындағы жанжалдар басылар емес. Көршілес Омдурман шаһарында да ахуал тұрақсыз. Жергілікті армия мен жедел әрекет ету күштер арасындағы қақтығыс осы қалада күшейіп келеді. Халықаралық ұйымдар бұған қатты алаңдап отыр. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Антонио Гутерреш қақтығыстарды қатаң айыптады. Судандағы жанжал биыл сәуір айында басталған. Біріккен ұлттар ұйымының соңғы дерегі бойынша қақтығыс кезінде елде 3000 адам қаза тауып, 600 мың тұрғын елін тастап кетуге мәжбүр болған. Канар аралдарында мигранттар мінген 3 қайық жоғалып кетті. Бортта 300-дей босқын болғаны анықталды. Олардың көбі Сенегал тумасы. Мигранттардың жоғалғанына 2 аптадан астам уақыт өткен. Қазір хабар ошарсыз кеткендердің туыстары дабыл қағып, көмек сұрап жатыр. Канар аралдары арқылы өтетін бағыт Испанияға жететін
ең қысқа жол Африка жұрты Европаға бару үшін дәл осы жолды таңдайды. Бірақ мамандар Атлант мұхиты арқылы жүретін бағыт ең қауіпті болып есептеледі дейді. Берлиндегі Эритрея фестивалі кезінде бүлік шықты. 29 полицей жараланды. Шараға жиналғандар қақтығысы бір-біріне тас пен бөтелке лақтырып жолдарды жапқан. Жанжал фестивальге қатысушылар мен үкіметке қарсы топтар арасында болған. Құқық қорғаушылар адамдарды басу үшін су шашқан. Оқиға орнына мыңға тарта қосымша полицей тартылды. Бүлік кезінде 100 адам тұтқынға алынған. Канадада жұмысшылар ереуілге шықты. Британиялық Колумбия мен Канаданың 30-дан астам портында ереуілдің жалғасып жатқанына бір апта болды. Салдарынан жүк жөнелту тоқтап, шамамен құны 4,5 миллиард канадалық доллардың тауары тұралап қалды. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша, наразылыққа қатысқандар саны 7400-ге жетті. Британиялық Колумбияда салалық бірлестіктер федералды үкіметтен мұны тоқтату үшін шұғыл шаралар қабылдауды сұрады. Ереуіл болып жатқан Ванкувер қаласы Канаданың барлық сауда көлемінің 25% құрайтын маңызды порт. Ақышты Нью-Йорк штатын су басты. Солтүстіктегі Ориндж округінде адамдар тізеден келетін су кешіп жүр. Күн райының қолайсыздығынан ондаған үймен бірнеше көлік бүлінді. Инфрақұрылым бұзылып, күре жолдар су астында қалды. Штатта төтенше жағдай жарияланды. Ұлттық метеорология қызметі Ориндж, Бантнем және Рокленд округінің тұрғындарына алыс жолға шықпауға сақ болуға шақырды. Егер қауіп күшейсе, жергілікті тұрғындар түгел эвакуацияланады. Қазір Нью-Йорк штатында құтқару және қалпына келтіру қызметі жұмыс істеп жатыр. Түркияның Қара теңіз аймағында толассыз жауған жауын салдарынан сел жүрді. Бірнеше провинцияда көшкін болды. Самсунда ағаш жинауға шыққан әйел су тасқынынан қаза тапты. Ардаханда найзағай соққан 15 жасар жасөспірім көз жұмды. Елде қауіптіліктің сары қызыл деңгейі жарияланды. Бірнеше қалада қатты жаңбыр тоқтамай тұр. Трабзон губернаторлығы бүгін түнге дейін жалғасатын нөсер жаңбыр салдарынан су тасқыны қаупы бар екенін ескертті. Жергілікті әкімшілік Қара теңіз өңірі тұрғындарын сыртқа шықпауға шақырды. Қытайдың Хубэй провинциясында лай көшкіні жүріп, 7 адам үстісі жоғалып кетті. Бір адамның опат болғаны белгілі болды. Орталық көшелерді батпақ басып, адамдар әбігерге түсті. Бұл туралы жергілікті телеарна хабарлады. Апат болған жерде құтқарушылар және ауыр техника жұмыс істеп жатыр. Кейінгі кездері Қытайда су тасқыны мен лай көшкіні жиі жүреді. Өткен айда Сычуан провинциясында шахтадағы лай көшкінінен 19 адам көз жұмған. Үндістан астанасы Делиде 20 жылда болмаған нөсер жауып жатыр. Қаланың басым бөлігі су астында қалды. Ел билігі қауіптің сары деңгейін жариялады. Табиғат апаты салдарынан кемінде 2 тұрғын опат болды. 15-ке жуық ғимарат құлап, тасжолдардың талқаны шықты. Ағаш талдар құлап, адамдар қозғала алмай әуре сарсанға түсті. Делидің іскерлік және коммерциялық аудандарының бірі Коннот Плейс қатты зардап шекті. Нөсер сенбіде басталып, 9 сағат ішінде 125 миллиметрден астам жауын шашын жауды. Синоптиктердің болжамынша, Үндістан астанасында қатты жаңбыр кем дегенде әлі 3 күнге созылады. Германияда ыстық басылмай тұр. Кей өңірлерде ауа температурасы 35 градусқа көтерілген. Бұл климаты қоңыр салқын Германия үшін күтпеген жағдай. Ірі қалалардан адамдар жаппай кетіп жатыр, себебі далада жүру мүмкін болмай тұр. Берлинге баратын туристер саны да қысқарды. Келінде өтетін дәстүрлі шаралар кейінге қалды. Ауа райын болжаушылар қызметі аптап ыстық келесі аптаның ортасына дейін жалғасады дейді. Тұрғындарға сақ болу ескертілді. Алдағы 3 тәулікте еліміздің басым бөлігінде аптап ыстық болады. Ауа райына байланысты азаматтық қорғау органдары жоғары дайындық режиміне ауыстырылды. Қазгидромет мамандарының болжамынша орталық пен батыс Қазақстанда сынап бағаны 43 градусқа дейін көтеріледі. Ал шығыс пен оңтүстік аймақтарда бұршақ жауып найзағай ойнайды. Жел екпіні күшейеді.
Ақмола облысындағы курорттық аймақтарда демалушылар санының күрт өсуіне байланысты туристік полицияның жұмысы қызды. Серенді және Бурабай аудандарында арнайы қызмет құрылды. 10 сақшыдан тұратын жасақ демалушы жұрттың қауіпсіздігін қадағалайды. Бұл Бурабайдағы қазіргі көрініс. Демалып жүрген адам көп. Курортты аймақта тек Қазақстаннан ғана емес, алыс жақын шетелден де туристер келеді. Бір айдың өзінде орташа есеппен 200 мыңнан астам адам демалады. Ал олардың қауіпсіздігіне арнайы құрылған туристік полиция жауапты. Туристік тобының басты міндет, ол шетелден келген азаматтарға, туристерге, қонақтарға міндет қауіпсіздігін қорғау және олардың қызықтырған сұрақтарына ақпараттар беру, тағы бірінші медициналық көмек көрсету. Туристік полиция әдетте сақшы секілді туристерді жазалап, тәртіпке салу үшін емес, оларға жол көрсетіп, қылмыстың алдын алу үшін жасақталған. Жалпы жыл басынан бері 30-дан астам демалушыға түрлі бағытта көмек көрсетілді. Өткен жылдар ішінде бізде шетелдік азаматтарға қатысты бірде-бір қылмыс іс тіркелген жоқ. Туристердің тарапынан да құқық бұзушылық анықталмады. Сондай-ақ қызметкерлерге екі электромобиль сатып алынды. Біреуі Щучинск қаласында, екіншісі Зеренді ауданына берілді. Жалпы былтыр аймаққа 1 миллион 100 мың турист келсе, биыл бұл көрсеткіш 1 миллион 200 мыңға дейін жетеді, дейді мамандар. Сондықтан туристік полицияға жүктелген міндет көбеймесе азаяр емес. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24. Қазақстан халқына қорының қолдауымен 20 мыңға жуық ауыл баласы елдегі ең үздік 30 сауықтыру лагерінде демалып жатыр. Назарбаев университетінде Қарағанды, Ұлытау және Павлодар облыстарынан келген 350 өрен 10 күндік маусымда аяқтады. Оларды салтанатты шығарып салу рәсімі өтті. Жеткіншектер бақытты балалық шағатты есеп беру концертін ұйымдастырды. Жазғы жолдама әлеуметтік жобасы биыл алғаш рет жүзеге асып отыр. Игі бастамаға Қазақстан халқына қоры мен оқу-ағарту министрлігі мұрындық болды. Мақсат ауыл мектептерінде үздік оқитын балаларға жазғы лагерлерде демалуға жағдай жасау. Биыл 20 мыңға жуық жеткіншек тегін жолдама алды. Ол үшін қор 2 миллиардқа жуық қаржы бөлді. Бұл бағдарлама ауылдағы балаларға, қаладағы балаларға бұл жазғы жолдама деген бағдарламаға кіре алмайды. Өйткені қалада мүмкіншіліктер көбірек. Жаздық жолдама деген бағдарламаны мына бізге білім министрлігі ұсыныс берген. Ол ұсынысты бізде зерттеп, қабылдап, және де қамқоршылық кеңесіміз бізде тамамдап бекітіп берді. Бұл жазғы лагер әдеттегіден өзгеше. Мұнда балалар тек тынығып қана қоймай, бас аяғы 20-ға жоқ үйірмеге қатысып білімдерін шыңдай түсті. Лагер университеттің ішінде орналасқан. Ол үшін елдегі ең озық халықаралық деңгейдегі оқу ордалары таңдалып алынған. Ақтаудағы Есенов, Алматы шаһарындағы Сүлеймен Демирел және Астанадағы Назарбаев университеті жас өрендерді қабылдады. 50 лагер деген жоба бар. Үлкен ауылдың балаларын осындай үлкен қалаларға жіберіп демалдыру. Сендер үздік болғаннан кейін осы жерге оқуға түсуге үлкен мотивация болсын деп университетті алып отырық. Қалан шетіндегі лагер емес, мысалы үйшіктер емес, осындай база бар екенін көрсін. Ең бастысы оқуға, білім алуға деген құштарлықтар артсын деген ниетіміз біздің. Назарбаев университетінде жазғы демалысын өткізген 350 бала 10 күн бойы алған әсерлерімен бөлісті. Тәрбиешілеріне алғыс ретінде бақытты балалық шағатты есеп беру концертін ұйымдастырды. Театрландырылған сахналық көріністер қойып, көпшілікті өнерімен тәнті етті. Қарағанды облыстан Бұхар Жырау ауданы Ғабиде Мұстафин ауылынан келдім. 7-ші сыныптың оқушысы. Бүгін соңғы күніміз, солай керемет уақыт өткіздік сол 10 күн ішінде. Әсіресе ұнағаным бұл дискотека, бір отрядпен үлкен уақыт өткізу, танысу, бір қызық ойындар сияқты. Жазғы жолдама лагері әлі де жалғасады. Ертең Қарағанды, Павлодар және Ұлытау облыстарынан келетін балалардың келесі легін қабылдайды. Еліміз бойынша жалпы саны 30-ға тарта орталық ауыл балаларына жазғы демалысты тиімді өткізуге мүмкіндік сыйлауда. Азамат Серхан, Асхат Қарақойшиев, хабар 24. Грузияда шарап дайындаудың ерекше тәсілі пайда болды. Шеберлер сусын әзірлеу үшін Қара теңіздің түбіне түседі. Су астында сақтау идеясы француз, Италия және испан халқына тиесілі. Дегенмен грузиндер шыны бөтелке орнына амфора құмыраларын пайдаланып ерекшелік енгізді.
Жүзім шырыннан вино әзірлеу Грузия мәдениетінің бір бөлігіне айналған кәсіп. Ал оның ерекшелігі квеври деп аталатын саз ыдысты пайдалануда. Әдетте вино толтырылған квеври жер астына көмілетін. Ал жуырда мұндай саз бөтелкелерді теңіз түбінде сақтау идеясы қолға алынды. Жаңалықтың авторы осы салада 25 жылдық тәжірибесі бар Зураб Кумсиашвили. Бұл шарап жасаудың жаңа технологиясы. Су астындағы шарапты сақтау үшін табиғи саз ыдыс басқа ешбір елде пайдаланылмайды. 20-30 метр тереңдікте тұзды суды өткізбейтін саздың осындай құрамын жасау үшін мен 2 жыл еңбектендім. Мұндай саз тек Грузияда жасалады. Шарап жасау оңай жұмыс емес, тыныштықты, қараңғыны және салқынды үнемі қажет етеді. Сондықтан оны дайындап сақтау үшін Қара теңіздің түбі ең қолайлы мекен дейді сала мамандары. Су астындағы амфоралар бірнеше айға қалдырылады. Мұның бәрі сусынға ерекше дәм береді. Сусының дәмі қажетті деңгейде дәмді болып шығу үшін жылдап уақыт кетірудің қажеті жоқ. Саздың ерекшелігі 9-10 айда ғана қажет етуінде. Су астындағы саз ыдыста сақталған 1 литр вино $200 тұрады. Құнына қарамастан 200 амфорада сақталған эксперименттік партия тез сатылып кетті дейді өндірушілер. Демек сұраныс бар. Келесі партия енді жаңа піскен жүзім жинағаннан кейін күзде теңіз түбіне батырылады. Сымбат Қалымжанқызы, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Аджария. Ливанда алғаш рет күн батареясы арқылы жетін электромобиль шығарылды. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, бұл елдің көлік өндірісіндегі ең үлкен жаңалық болып отыр. Экономика және сауда министрлігі бұл көліктер ауаның ластануын азайтып, ел экономикасына жақсы қолдау болады деп мәлімдеді. Автокөліктің ерекшелігі ол күн сәулесімен өздігінен қуаттанады. Электромобильдердің жылдамдығы сағатына 200 шақырымға жетеді. Ақышта ерекше фестиваль өтті. Су астындағы музыкалық шоуды көруге жүздеген адам жиналды. Қойылым Флорида Кейс атты теңіз қорығында өткен. Шараның негізгі мақсаты маржан рифтерін сақтауға шақыру. Музыка дыбысы теңізде су өткізбейтін аппараттар арқылы шығады. Қатысушылар теңіз тіршілігімен танысып, түрлі балықтармен бірге жүзді. Қойылым кезінде жиналған жұртқа әлемдегі маржан рифтерінің қоршаған ортаға әсері жайлы ақпарат берілді. Халық оларды алуан түрлігіне байланысты теңіз тропикалық ормандары деп атайды. Осы сағатқа редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осында, келесі эфирде жүздескенше.